Бұл Чимкент қалалық психикалық орталығы. Естеріңізде болса, осының алдында ғана бақ өкілдері хабарлаған, бақ құралдарында жарияланған, сарбаз әскери міндетін өтеуге келген сарбаз 5 күннен кейін өз-өзіне қол жұмсамақ болды деген диагнозбен осы орталыққа жеткізілген. Осы сарбаздың хал жағдайы туралы қазір әпкесінен сұрап білетін боламыз. Біз әзір ғана айтқандай әскери міндетін өтеуге келген солдаттың анасы мен әпкесі тұрмында. Осы кісілерден жалпы жағдайды сұрасақ. Есімім Қадыр Гүлназ болады. Қадыр Ескелдінің туған әпкесімін. Қозбағарова Гүлнұр туған анасы. Жалпы жағдай қалай болды, сол туралы айтыңызшы. Балаға жаңа ғана кіріп шығып тұрмыз, жағдай жақсы екен. Негізінде просто наблюдение де болады деп айтқан еді негізінде врач, бірақ маған дәрі беріп жатыр дейді. Қандай дәрі екенін білмейміз, азанда біреу, кешке біреу ішіп жатырмын дейді. Ертең енді военный частына жібереді деп отыр, қандай показаниемен жіберетінін біз білмейміз. Ертең таңнан осы жерде боламыз. Солдат негізінде 23 күні Қызылордадан жаңа шиелерден шығып, 24 күні осы жаңағы сәуледегі 35-748 часқа келіп түскен. Иә, 28 күні анама хабарласып, Азамат Нұрмаханов айтқан, балаңыз суицид жасады, қазір ісі қаралып жатыр, келе алсаңыз келіңіз, келмесеңіз өзіміз істей береміз деген. Мамам 28 күні келіп, осы жерде болған барлық нәрсе. Негізінде мамамды да, жаңағы інімді де алдап апарып отыр олар, потому что жаңағы психолог тексереді баланы басынан аяқ деген, психолог алайда қарамаған, барғандағын психбольницаға 29 күні тұрып тастаған. 29-нан бастап осы бүгінге дейін бала осы жерде. Балаға зорға кіріп жатырмыз шынын айтқанда, айхай шу шығарып, анаған хабарласып, мынаған хабарласып, таныстарды іздеп солай кіреміз балаға. Біз заңды өкілі болсақ та. Не жағдай болды, соны айтып беріңіздерші. Баста бала түскен күні, 24 күні түскен күні біз қонақ болдық дейді. 25 күнінен бастап уже андай солдаттық не бар ғой, разминка жасатады ғой, шагайттап не сондай істесек, бір нәрседен қателессек болды, бізге айтады дейді, ертең присяга қабылдаңдар, 40 балаға қарайды екен, тұртанып деген. Ертең присяга қабылдаңдар, мен сендерге көрсетемін одан кейін. Қазір мен сендерді тұрта алмаймын, присяга қабылдағаннан кейін ештеңе істей алмайсыңдар депті. Оның айтқан сөзі былай деген, мен сендерді присяга қабылдағаннан кейін қыз қыламын. Қыз қылғанда да сендерді білесің ғой қазақты, бір не қылса, жаңағы ұлы сөзің ұят жоқ, бірақ енді бір не қылса қоймайды, пәленшесіне де тығады деп. Қыздар жүріңдер деп балдарды бүйтіп тартады екен, психологический қысым жасаған ғой. Менің балам 14 жасынан MMA-мен айналысады, оның 6 медалы да бар республика бойынша, одан кейін дойбыдан бар. Егер колледжде ол үздік студент болған, оның шәкіртақысын да солай алған, оның жаңағы немет IT нені ойлап табудан да грамтысы бар оның. Барлық жерде жақсы көрсеткішпен шыққан, 5 адам колледжден мінездеме жазып берген жақсы деп, Жаңақорғаннан жақсы годен болып шыққан, барлық жерде годен болып келген. Бұл жерге келгенде 3 күнде қалай псих болып кетеді бала, түсінбедім. Сосын мен келсем, 5:30-да келдім. Сөйтсем айтады, сіздің балаңыз суицидник, сіздің балаңыз зависимый, сіздің балаңыз жаңа игроман дейді. Сөйтіп 5-6 адам давит етеді ғой маған. Үндемеймін мен, үндемей отырмын, сіңілім отыр. Баламды әкелдедім, әкелді балам, бүйтіп қаратты сіңіліме. Сіңілім бар еді қасымда, әпше мен осы жерден алып шыға аласыз ба деді, сөйлей алмайды бала. Алып шықсаңыз айтам деді. Сіңілім айтты, алып шыға алмаймын мен деді, командирлерің рұқсатсынсыз деді. Балам айтты, онда іштеңе айта алмаймын деді. Содан покупатели бар, 102 заместители бар, жаңа Нүркен Қарақұлыптың заместителі бар, сосын барып Азамат Нұрмаханов бар, қалғандарын танымаймын. Психологты шақырыңыз дедім, психолог сондай тірлік болып жатқанда ол жерде жоқ, психолог жоқ, қайтып кетті дейді маған да. Ал енді балам, сосын жеке қалдырыңыз баламен дедім. Баламен шыққан кезде балам айтты, бізді жеке қалдырған жоқ, екі әскери адам қасымызда отырды. Балам айтты, құлағын бүйтіп құшақтап отырып айтты, анашым мені жаңағы 5 адам кіргізіп алып заставить етіп мені шешіндіріп дуалға бүйтіп қойып тұрып есікті құлтап
ұстады дейді, военчасының бір бөлмесіне кіргізіп, сөйтті да тілхат жаз. Егер де маған бір жағдай болатын болса, командирлер, военчасының ішқандай әскери адамдары кінәлі емес деп жазып бер деп айтты. Бетіп көзім қиығыммен қарасам дейді, уже қолдан үстіп тұр дейді. Мен жазбасам, о жерден аман шықпайтын ем шеше деді. Мен деді, сосын өз сөзіммен жазам дедім, жоқ, диктовать етіп отырамыз деді. Диктовать етіп отыр, жазып бердім. Кейініп шығып баратқанда есікті ашты да, сасыма, сассаң атаның айтып, бір жақты қылам депті. Тұртанов айтыпты, кетіп баратқанда. Сосын балам кетіп сөйтті деді. Сосын мен артыма қарап баратып, үндемей кеттім да, балам қалам әскери, даже немен қалам деп, контрактымен жұмыс істеймін жақсы болса деп кеткен бала. Өзі сұранып кеткен бала. Бір уақытта мен айттым, кетіп бара жатып, балам сөйтіп қорқып тұр. Қайсың тілхат жаздырған? Әкеңдер деп, жоқ, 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 мойындамайды. Сіздің балаңыздың маған айтқаны прокуратураға ісі өтіп кетті. Психдиспансерге өтіп кетті, болды сіздің ішқандай неңіз жоқ дейді. Сосын мен үндемедім ол күні, кеттім. Ертең 29 күні азанда ерте кеңіз деді маған. Мақыл дедім. Содан 29 күні азанда келдім. Наркологический бар екен ғой, Кремлевскийде. Сол жерге апарамыз деді. Біз артынан еріп отырып бардық. Менен бұрын баланы кіргізіп алып шықты. Бала екі рет вакцинация салдырған, ревакцинация салдыртпаған деп кеше-кешке не алдық деді. ПТР тест па, сондай алдық деді. Содан бір уақытта шығып айтты, ойбай баланы көрсетті амайды екеміз, ПТР тесті дайын емес екенде. Бірақ алайда олар кіргізіп алып шығып қойған баланы ішіне. Мен бармай тұрып, мен адасып жүргенімде. Сөйткенде үште келеміз деді. Үште орыс келіншек екен, алып кірді, бесінші кабинетте отырады екен. Мен айттым, орысша түсінбеймін, қазақша аударып беріңіз сөздеріңізді дедім. Сөйтсем алдында екі парақ жатыр екен, мына ненің әскери бөлімнің берген орысша доклад жазылған екен. Мен айттым, ол орысша докладты мен түсінбеймін дедім. Сөйтсем сізге әке оқиын десем, сізге не керегі бар дейді маған. Сосын балам ашуланып айтты, не керегі бар, не, менің атанам бұл деді. Атанам оқ. Содан телефонға түсіріп алдық. Барлығы менде телефонда бар. Оны мен қызыма аудартып оқыттым. Ода барлығы жалған не берген. Баласы осындай, баласы кетем деді армиядан деп жалған не, ақпарат берген. Содан мен баламен сөйлестім ғой енді. Осы араға әкелді содан. Кеш кісін осындай кезде әкелдік. Сол кезде Сухрап кісі тексеріп атты. Баламның қолында кішкентай жырық. Мына жерден жырығы бар екен. Балаға сосын сұрадым, не үшін істедің бұны дедім. Сөйтсем, анашым, сен мен сөйлесе алмайсың. Күнде-күнде менің біздің басымызға балдардың үстем сендерді бүйтем, қыз қылам дей бергесін, менің еркектік намысым бар, мен үндемей жаңағы азаматтық немді таптай бергесін, присяга қабылдағаннан кейін тағы бұл үстіп істеп жатса, мен ұрып сотталып кетем ба, іштеңе істей алмай қалам ба деп анашым не қылдым деді. Қорғанған түрім, мен екі рет сұрап бардым телефонын, анашыммен сөйлесейші деп бардым дейді. Бермеді телефонды дейді. Мен сыртқа ескерткім келді, сондай бізге бобатыр деп деді. Содан баласын нарадады, айқайлап айтты, анашым ақыры мен кетіп баратырмын ба деді. Айтпаған оған деді, Тұртанов осылай істеді маған, үйстем деді деп айтты жаңағы. Сендерді қыз қылам присяга қабылдағаннан кейін, сендер менің қызым боласыңдар, жаңа қазақ бір бергеннен кейін ауырды деме, қазақ депті. Ал сондай сөздермен Давид етіп отқан ер адам. Менің балам спортсмен, намысына тиген ана сөз. Мен ана ондай сөз естіген емеспін. Мына кісі солай айтты, намысыма тиді менің деді қайта-қайта. Содан сөйтті деп айқайлады. Сосын ойбай деп мен шықтым, үндемей шықтым енді неғып. Сөйтіп анеха барсам мен, сіздің тағы 5-6 адам жабылады. Сіздің балаңыз суицидник, сіздің балаңыз игроман, сіздің тыңдамайды мені, ешкім тыңдамайды. Тыңдатамадым, сөйлетпейді. Содан элитар деген журналистерді шақырдық. Сол арқылы акиматқа кеткен ол кісі кемейді әзір деген. Бірақ бізден неяқтан Сейткамал деген аға прокурор кісі, соған Бағлан кісі, Бағлан кісіге кірдік біз бірінші. Бағлан Телеуге кірдік біз прокурорға. Шымкент гарнизонының бас әскери прокуроры. Иә, сол кісіге кірдік. Ол кісі аға прокурор Сейткамалға нұсқаулық берді. Сіз барасыз, баламен кездесесіз, барлық несін аласыз, жаңағы түсініктемесін. Сосын Анеха барып, ол кісі айтты, Анеха барып жолығып, сіздер жазып кетіңіздер деді. Әскери бөлімнен басқа бөлімге ауыстыруын сұранамын деп деді. Біз Нүркен кісіге соны айтайық деп барсақ, Нүркен кісі жоқ, сіздер қабылдайды. Бір әйел бар және 5-6 еркек біздің ата-анамен кездесетін бөлімге кіргізіп Давид етіп жатыр. Уже мен шыдамымды шегі жетті, мен айқайға басып, эмоцияға беріліп, қырғын сорада жасадым, журналистерді шақырдым. Сол кезде барып Нүркен кісі келді. 10 минут па, бір 5 минут па, білмеймін шамасы, сондай уақытта жетіп келді. Біз олай шығармасақ кемейді екен. Келіп бізді қабылдады, сөйтіп ол кісі маған айтады, сіздің екі ақ жолыңыз бар дейді. Біреуі баланы бір ай осарда
диспансерде жатқызасыз, үндемейсіз. Екінші Астанада жатқызасыз бір ай, сөйтіп жынды деп ап кетесіз балаңызды дейді. Үндемей. Ал екінші жолы бар дейді. Бала жалтарды әскери, оны істемесеңіз дейді. Бала жалтарды әскери неден борышын өтеуден деп жаңағы 2 жылға сотталады. Сосын 1 жыл армиясын өтейді. Сосын барып қайтады дейді. Маған айтады. Ал басқа жолы ше. Сонда мен Бағлан Мырзаға звандады. Орысша сөйлесті өздері. Мен қайта-қайта айта бергесін. Сосын мен Бағлан Мырза тұратырмыз. Мен бір сұрағым бар дедім. Телефон қосылып тұр құрымкіде. Менің балам егерде оны түсіндім 2 жолын айттыңыз. Енді 3-ші жолы менің балама қысым жасалған, психологический қысым жасалғанын анықталатын болса, не болады сержанттардың демем? Ол кезде сіздің балаңыздың егер дәл солай қысым жасалған болса, сержанттардың үстінен іс қозғалады деді. Рахмет Бағлан Мырза, менің сұрағым осы еді деп, мен нені байланысты үзуін үздік сөйтіп қойдық. Тергеу ісі басталды менде қазір? Тергеу ісі ештеңе басталған жоқ. Есігін қағып жүр, ол кісіге де барамыз, міне қа барамыз. Уже мүмкіншілік жоқ. Кеше біз енді 115-ке звандадық, кал-центр, министерцияға звандадық. Сартаев Дастан Шаймерден ұлына ЮГОП-пен электронный неге Қазақстан мемлекетінің сол кісіге арыз жібердік. Баланың достижениесін барлық Қызылорда бойынша жаңа Годин деген барлық документтен адвокат арқылы алдыртып военчастан түгел сканерлеп жібердік. Кеше 3:30-да жібердік. Бүгін қаралады деген алдында жатыр, қаралып жатыр. Ертең несі шығады деді бізге. Арнайы комиссия тағайындап тексеру жүргізіп, судмедэкспертиза тағайындасын дедік. Потому что біз мына жақтағы врачқа да, прокурорға да, военный полицейге де сенбейміз. Потому что Сейткамал аға прокурорды жіберген болатын, бізге показаниян алыңдар баладан деп, дәл солай қалай айтады, солай берсін деп. Бірақ анам бірге кіріп кетті, осы прокурормен бірге әкеміз отырды, 170 болды давлениесі. Ол сөйлей алған жоқ, вообще дірілдеп отырды. Мына жерде отырды. Сондықтан мамам кіріп кеткен болатын жалғыз өзі. Мама кірген кезде айтыпты, жаңағы офицерлерге де зиян тимесін, ақыры балаңыз жақсы екені, психологический де, физический де мықты екені көрініп тұр деп врач екеу айтқан. Иә, сөйтіп ақыры шығады, бір-екі күнде шығады бұл бала. Одан кейін Алматыға тағы жіберіледі тексеріске. Одан кейін ол жақтадан госпитальдан жақсы деп келгеннен кейін службасын ары қарай жалғастыра береді. Ақыры сондай болатындықтан офицерлерге де зиянымыз тимей-ақ қойсыншы деп ол кісі маманы үгіттепті, Сейткамал Мырза. Сөйтіп біздің баладан показанияны өзі диктовать етіп басқаша жаздыртып алған. Офицерлердің ешқандай қысым болған жоқ офицерлер тарапынан. Мен службамды ары қарай жалғастырамын деп жаздыртып алған. Арман деген полицей болған жоқ деген. Иә, Арман деген әскери полицей өзі жаңағы диктовать етіп показаниясын солай жаздыртып алды. Жарайды деген мамам енді. Бір-екі күннен кейін жаңағы шығады деген баланы 8 күннен кейін хабар болмаған соң өзіміз хабарлассақ, Сейткамал Мырза айтып отыр, мен хабарластым лично ол кісіге. Айтады, сіздің істеріңізді білмеймін, ол істі жаңағы командирдің өзі жүргізіп жатқан шығар, сол жақтан білесіз дейді бізге. Прокурор өз мойнына алған адам ол. Негізінде военный істі сол кісі жүргізу керек емес па? Одан кейінгі Арман Мырзаға хабарластық, әскери полицейске. Оған хабарлассақ, мен білмеймін ол істі. Врачына хабарласыңыз, сол айтады ғой, енді диагнозын қояды сол кісі дейді. Сосын ал жарайды деп, енді Сухраб Мырзаға хабарластық, врачына, психотерапевтке. Сөйтіп хабарлассақ, ол кісі айтады, мен сіздерге бір-екі күнде шығады деген жоқпын баланы дейді. Басында сау деп тұрған адам, қазір енді айтып жатыр жаңағы, адаптацияға үйрене алмаған, бала әскерден типа жалтарғысы келген деген сияқты әңгімені айтып отыр ол. Сондықтан да біз сенбейміз, сол үшін жаңағы арнайы Астанадан келсін деп талап етіп отырмыз. Жаңағы кімге, Дастан Мырзаға, Сартаев Дастан Шаймерденұлына солай талап етіп, өзіміздің заявлениямызды жазып жібердік. Енді бір-екі күнде қаралып, арнайы комитет тағайындалып, әділ шешім болады деген үміттеніміз. Баламызды біз негізінде басқа әскери бөлімге ауыстырамыз келеді, Ақтау немесе Таразға. Біз заявлениямызды еш жер қабылдамай отыр, жазайық десек. Біз балам айтып отыр, әскери неден жалтармаймын, анашым, мен служить етіп барамын, әскери борышымды өтеймін, және ұнаса контрактіме қалам деп отыр. Баланы көрсеңіз, бойы 180, салмағы 60, ММА-ден спорт шебері, мысалға о балам. Ешқандай не жоқ, алтын медалды республика бойынша ойнап жүрген балаға бере бермей ма, егер алғыш болса мысалға да? Мен ешқандай ешкімге кінә қоймаймын, ешкімге ештеңе қоймаймын, тек әділ іс жүргізілсін. Жүргізілсін. Балам ақталып шығып, сау бала 3 күнде жынды боп, біреулеріміздің 3 күнде балдарымыз өліп барған керек жоқ. Ылғи әскери бөлімде фидафилдер, жаңағы неме, қыз текелер жұмыс істей ма, не? Түсінбедім мен соны. Әй, көше тола керек болса, әйел көп қой. Баланың неге ондай несін қысым жасайды? Біз ер азамат, мықты
болашақта елімізді қорғайтын, бала шағасын былай қорғайтын азамат болады деп жіберіп отырық. Намысы мықты, еш нәрсеге мүжілмейтін адам болады. Бауыржан ағаларымыздай, аталарымыздай адам болады деп жіберіп отырық әскерге. Біз көрінгеннің жаңағы несінде жүрсін деп жіберіп отқан жоқпыз. Мойыншығы болып жүрсін деп отқан жоқпыз. Езіп, ер намысын таптатқымыз келмейді. Мен қоймаймын бұны. Аяғына деуір апарам, жеткізем. Жүдә болмаса Астанаға бар, Тоқаевтың алдына отырамын. Мен талап етемін. Бүкіл Қазақстанның ата-аналары әскери бөлімдерге барлық балаларын жіберіп кенте тексеріс жүруін қалаймын. Балдарымыз табытпен оралмау керек, балдарымыз қыстеке болмау керек. Соны талап етемін. Сол менің талабым. Жаңа балам айтып тұр. Бізге дейді, кім Тұртанов айтты дейді. Сендердің іштеріңнен осыны айтатын тоқылдақтар шығады депті. Бұл Шымкент ақшамен барлық нәрсені жауып жібереміз. Сосын мен сендердің ал солай айтқан. Балам сүйтіп айтып отыр. Анашым менің айтпаған әлі көп депті. Мен айтайын деп. Мен ақшамен жауып жүрем. Бұл Шымкент өткені депті. Әні, олар оны ақшамен жабатын мақтаныш қып айтып отыр. Біз табытпен оралғанын баламыздың қаламаймыз. Біздің балдарымыз суицидник боп қайтқанын жынды деп нарадан алып кете салды дегенге көнбеймін. Еш уақытта көнбеймін. Мен анамын, соңына дейін барам. Мен аштықта жариялап Тоқаев қашан қабылдайды, алдында да отырам. Егер бұрада шешім шықпайтын болса. Президентіміз Қасым Жомарт Тоқаев мырза негізінде әскерге кеткен әрбір балаға қауіпсіздігіне гарант болуы керек. Қағаз жүзінде емес, сөз жүзінде емес, іс жүзінде болуы керек. Әрбір ана сеніп, кәдімгідей отанын қорғап, ер азамат болып келеді деген сеніммен жіберу керек. Бұлай қыздеке болып келеді, табытпен аламын баламды, жындығы балам деген қорқыныш ешкімнің ойында болмау керек. Онда... сол мәселені қарастыру керек деп талап етеміз біз бүкіл Қазақстан аналарының тарапынан. Қазір көрсеңіз, осы әскери қызметкерлердің антына қаншалықты адал екендігін қаншама табытпен қайтып жатқан боздақтарымыз көрсетіп жатыр ғой. Ол нәрсе қашан доғаратынын білмейміз осылай бас көтеріп шықпасақ. Бұған дейін біздің інім, менің ініме дейін қанша бала бұлай жылағанын, қалай өлгенін білмейміз. Себебі ешкім айтатын шығатын адам болған жоқ. Мүмкін осы арқылы бүкіл нәрсе дұрысталатын шығар. Қасым Жомарт мырза тікелей қолына алатын болса, әлі де әділдіктен үміттеніп біз күтіп отырмыз. Әділ шешім шығады деген ойда. Арада екі аптадай уақыт өткенде Астанада әскери госпитальға жатқызылған сарбаздың ісі туралы әпкесі Қадыр Күлнәз хабарласты. Баланы жаңағы Нұрсұлтандағы военный госпитальға алып кетті. Ол жақтан тексереді деді, әскерге жарайды ма, жарамайды ма, ол жақта бір ай жатады ма, екі ай жатады ма, қанша уақыт жататыны белгісіз. Врачпен сөйлескен кезіміздің өзінде ол сол қарап отыр. Бала екі рет уже неге психиатриялық бөлімге жатып жатыр. Әрі қарай әскерге жарай ма, жарамай ма белгісіз деп тұр. Негізінде баланың дені сау. Баланың ісі бойынша негізінен ең бірінші Шымкент қаласының военный прокуратурасына, антикорға, бүкіл жеріне арыз жаздық. Бірақ ешқандай әрекет болған жоқ, арызымыз қабылдаған жоқ. Сол үшін де Нұрсұлтан қаласына жаңағы бас әскери прокурор Сартаев Дастан Шаймерденұлына арыз жазған болатынбыз электронды түрде 11 күні осы айдың. Ол кісі 2-3 күнде қаралып, 13 күні атқарушы прокурор ретінде Қасымжанов Мейіржан Тілеутаевичті тағайындаған болатын. Ол кісімен хабарласқанымызда іс жаңағы менің полномочиямда емес, сол үшін де сіздердің істеріңізді перенаправление етіп МВД-ға жаңағы следственный департаментке жіберемін деді. 13 күні жіберілген, 16 күні жаңағы атқарушы адам тағайындалған сол жақтан Сақбаев Мұрат Ілиясович деген кісі. Ол кісіден хабар болмағандықтан 20-сы күні хабарласқанымызда сіздердің арыздарыңызға ешқандай негіз жоқ. Сондықтан да біз істі қайтадан Шымкентке жібердік деді. Ол жақтағы істі уайымдамаңыз, барлығы жүргізіледі, біз өзіміз қадағалап отырамыз деді. Бірақ ол кісі істің қалай жүріп жатқандығын, кім тергеуші болып тағайындалғандығын, қайда өткендігін ештеңеден хабарсыз, қадағалауын алып отырады дегеннен де үміттенбеймін. Ол кісіден жаңағы енді Шымкент қаласындағы тергеуші кім деп сұрағанымызда, мен сізге бір-екі сағатта біліп беріп, хабарын айтамын деген болатын. Алайда уже 20-сынан беріп, бүгін 23-ші болды, бізге қайта хабарласқан жоқ, хабар ошар жоқ Нұрсұлтан қаласынан, Сақбаев Мұрат Ілиясовичтен.
Осы Нұрсұлтан қаласына заявление жазғаннан кейін барып, осы Шымкент қаласындағы әскери полиция Жанысбеков Даурен Мырза баладан арыз алған болатын. Бізден арыз алды, түсініктеме алды. Сөйтіп істі, если жаңа қылмыс анықталса, ары қарай ВСУ-ға жібереміз деді 3 күнде. Сөйтіп ол жақтан қылмыс анықталып, ары қарай Шымкент қаласының жаңағы ВСУ-ға жіберген болатын. Ары қарай қазір кім не тергеп жатқандығын ештеңені білмейміз. Баланы әкетіп қалды Нұрсұлтанға. Жаңағы гражданский психбольницада 15 күн жатты. 15 күн дегенде осылай СМИ шақырып, айқай-шумен зорға шығарып алдық. Ол жақта тек наблюденияде болады деген болатын бізге. Алайда наблюденияде емес, дәрі-дәрмек беріліп, күштеп берілген екен еще. Дәрін неге ішесің деп сұрағанымызда аузымды тексеретті тілімнің астына дейін ішкенімді көріп, содан кейін барып кететін дейді. 15 күн бойы түсініксіз дәрілермен жаңағы уколдар салынған балаға. Біздің хабармызсыз ол нәрсенің барлығы. Одан кейін барып, баланың жаңа гражданский жындыханаға жатуының өзі заңсыз деп санаймын. Себебі бала өз-өзіне жаңағы командирлердің ықпалымен енді қол жұмсады деген айып тағылып отыр. Ондай болған күннің өзінде жаңағы арнайы специалистер барып, баламен сөйлесіп, түсініктеме алу керек деп ойлаймын. Осындай заңсыздықтардың барлығы бір сол күннен бәрі басталған. Оның барлығына жол берген жаңағы сол частың командирі Каракулов Нұркен Мырза да жауап беру керек деп сұраймыз. Шымкент қаласының ешқандай органына, жаңағы психотерапевтке сенбейміз. Сондықтан да арнайы Нұрсұлтан қаласынан жаңа судмед экспертиза тағайындалуын және де тексеріс комитетінің тағайындалып әділ түрде ешқандай тәуелсіз жаңағы прокурордың тағайындалып ісімізді жүргізуін талап етеміз. Бұл нәрсені Тоқаев Мырзаға жолдаймыз ба? Ол күнде арызымызды электронды жіберген күннің өзінде ол нәрсе ол Тоқаев Мырзаның қолына тиеді ма, тимейді ма белгісіз. Сондықтан да осы журналист активистерден көмек сұраудамыз қазір.